Қазақстандағы ауыл шаруашылығы техникаларының дені тозған. Сондықтан агроқұрылымдардағы көліктерді, агрегаттарды жаппай жаңалау қажет. Бірақ елімізде бұл іс өте баяу жүргізіліп жатыр. Осының салдарынан көктемгіде, күзгіде дала жұмыстары қысқа мерзімде аяқталмай, ұзаққа созылып кетеді. Біз бүгінгі бағдарламамызда республикадағы машина-трактор паркінің жағдайы туралы айтатын боламыз. Өзімізге жақсы мәлім, ауыл шаруашылығы өнімдері өндірісінде техника аса маңызды орын алады. Бірақ бүгінгі күні қазақстандық фермерлер тізгіндеген көліктердің басым бөлігі тозған. Оларға жедел арада күрделі жөндеу жүргізу керек. Немесе мүлде есептен шығарып, орнына тегеурінді тракторлар, комбайндар мен агрегаттар сатып алуға жет. Трактор паркінің 85% және комбайн паркінің 68% 10 жылдан аса уақыт бұрын шығарылған техника құрайды. Барлық ауыл шаруашылығы агрегаттарының тозу деңгейі 76%-ке жетіп отыр. Осы ескі көліктердің салдарынан орақ науқанының уақыты 2 есеге ұзарады. Жағылатын жанар жағармай көлем артады және астық шығымы төмендейді. Мысалы, 2019 жылы дәнді дақылдардың жалпы түсімі 15%-ға азайғаны анықталып отыр. Шынымен де, шығын артып, астық өнімділігі төмендейді. Мұны кәсіпкерлер де айтып отыр. Олардың сөздерінше, қазіргі күні заманауи техникасыз шаруашылықтың экономикасын арттыра алмайсың. Қазіргі техникалар өте қымбат тұрады. Барлығын бірге сатып алу мүмкін емес. Сол себепті біртіндеп алуға жет. Бүгінде лизингті пайдалануға болады. Айтарым, шаруаларға көліктер, агрегаттар міндетті түрде керек. Техниканың жаңа, сақадай сай тұрмаса, өнімді оңай жинай алмайсың. Оны баршамызға биылғы маусым дәлелдеді. Көп жағдайда агроөнеркәсіптік кешен өкілдеріне тұқым себу кешені, немесе жаңа үлгідегі дән еккіш қажет болып жатады. Тағы фермерлер қауымын минералды тыңайтқыштарды сіңіруге арналған техника мен комбайндар қызықтырады. Қазіргі күні елімізде бұл дүниелердің сан түрі шығарылатындығын, жиналатындығын білген жөн. Бізде К-704, 4R Батырска тракторы 36 миллион тенге тұрады. Ал жөндердің бағасы 2,5 есе қымбат. Техникаға қажетті бөлшектердің барлығы бар. Кезгелген уақытта сатып алып, орнатуға болады. Осындай мүмкіндіктің арқасында керекті дүниені 2-3 апталап күту, жұмысты тоқтату сынды проблема орын алмайды. Трактормен тұқым себіп кешенінде шығарамыз. Олардың бағасы 68 миллионды құрайды. Көпшілікке жақсы мәлім, бүгінгі күні республикамызда сан түрлі техниканы лизингке алуға мүмкіндік беретін қаржы ұйымдары бар. Олардың мәліметінше Қазақстандағы ірі агроқұрылымдар шетелдік көліктерді өзгелерге қарағанда көп сатып алады екен. Ал ұсақ және орта шаруашылықтар отандық немесе Ресей, Украина және Беларусь елдерінде жасалған өнімдерге таңдау жасайтын көрінеді. Әр адамның көзқарасы әр түрлі. Бірі мынаны, ал екіншісі одан өзгеше дүниені қалайды. Біз өзіміз қазақстандық және ресейлік техниканы таңдаймыз. Себебі бұл өнімдердің сапасына көңіліміз толады. Әрі оларды сатып алуға қаржылық тұрғыда күшіміз жетеді. Бұл ретте айта кетейік. Жылартқан сайын елімізде өзге емес, өзіміздің техникаға сұраныс ұлғайып келеді. Көбінесе Қазақстанда жасалған өнімдерге негізгі астық өсіруші өңірлердің, яғни солтүстік Қазақстан, Ақмола және Қостанай облыстарының фермерлері қызығады екен. Биыл 24 бірлік техника саттық. Оның 12-сі ауыл шаруашылық көліктері. Тағы заманауи 4 бірдей дән себу кешенін саудаладық. Тауарымызға сұраныс күн санап артып жатыр. Бірақ қазір Қазақстанда импорттық техникаларға да сұраныс жоғары. Бүгінгі күні шетелдік әріптестеріміз мемлекетімізге тегеурінді көліктерін ғана емес, өздерінің тың жүйелерінде әкеліп жатыр. Мұндай жаңашылдықтар шаруашылықтағы істі бақылауда ұстауға және қорытынды жасауға мүмкіндік береді. Қазір шаруашылықтарға Next Farming атты жүйені енгізумен айналысып жатырмыз. Бұл жаңашылдық көліктердегі барлық ақпаратты жинап, өңдейді. Мұның нәтижесінде техниканың қандай жылдамдықпен жүргенін, тыңайтқышты қалай себетінін, қанша және қандай астық жинап жатқандығын қашықтықтан білуге болады. Тың жүйені дұрыс қолдануға жет, сонда ол өзінің құнын бірнеше есе ақтайды. Қазақстандағы ауыл шаруашылығы техникаларының 80%-ға жуығы тозған. Мұны жоғарыда да айттық.
әр жыл сайын бұл көліктердің тек 3% ғана жаңартылады. Норма бойынша 10% жаңалануы тиіс. Осы орайда ауыл шаруашылығы министрлігі 2021-ге қарай агроқұрылымдарды тегеурінді техникамен қамтамасыз ету көрсеткіші 6, ал 2 жылдан кейін 10%-ке жетуі тиістігін мәлімдеді. Мұндай көрсеткішке қалай жетеміз? Қазір еліміздің аумағында импортты өнімдерді шығаратын қуатты зауыттарды ашу жоспарланып отыр. Мысалы, солтүстік Қазақстан облысында немістік класс техникасын жинайтын өндіріс ошағын тұрғызу көзделген. Жоба жүзеге асса, кәсіпорын жылына 300 комбайн мен 100 бірлік трактор әзірлейтін болады. Мы для компании класс все сделали уже. Біз класс компаниясымен әріптестік орнату үшін қажетінің барлығын жасадық. Қазір қос тарап арасында арнайы келісім шарт бар. Шетелдік мамандарды қарсы алуға дайынбыз. Оның үстіне қазір олар үшін аумақ әзірлеуге кірісіп кеттік. Барлығы жоспарлағанымызда жүзеге асып жатыр. Тың жоба тек солтүстік Қазақстан облысының ғана емес, күллі еліміздің ауыл шаруашылығы саласын дамытады. Неге десеңіздер, біз тегеурінді техникалардың құнын 50%-ға дейін азайтамыз. Бұл фермерлер үшін өте тиімді. Жоспар әр қашанда өршіл, ерекше болуы қажет. Бұл өте маңызды. Мына қолға алынған іс Қазақстан мен Германия арасындағы байланысты одан әрі нығайта түсеріне сенімдімін. Қазір еліміздегі қаржы ұйымдары шаруаларға өте тиімді мүмкіндіктер жасап отыр. Мысалы, Қазагро қаржы акционерлік қоғамы отандық және шетелдік техникаларды сатып алуға бірдей шарт ұсынады. Қаржы ұйымы фермерден техниканың түріне байланысты тек 15-20% көлемінде алғашқы төлем алады. Ал қаржыландырудың екі көзі бар. Олардың мөлшерлемелері 9 және 17%. Соңғысы мемлекет тарапынан субсидияланады. Нәтижесінде шаруа 7% ғана өтейді. Төлемдер техниканың түріне және құнына байланысты 5-10 жылдың аралығында жасалуы тиіс. Тракторларға, комбайндарға және біріккіштерге қарыз ақша 7-10 жылға беріледі. Мысалы, агрегаттың бағасы 25 миллион теңгеден төмен болса, онда несие 7 жылға рәсімделеді. Ал бекітілген сома асып түссе, 10 жылға беріледі. Мы вводим еще одну программу. Біз тағы бір бағдарламаны іске қостық. Ол экспресс лизинг деп аталады. Бұл жоба арқылы аз уақыттың ішінде және көп құжат жинамай техника алуға болады. Мұнда қаржылық есеп сұратылмайды. Алғы төлем бірақ 25%-ды құрайды. Бұрындары аталған бағдарламаны өсімдік шаруашылығымен айналысатын жандар пайдаланды. Енді биылдан бастап мал ұстайтын фермерлер де жүгіне алады. Үстіміздегі жылы 2,5 мыңдай адамнан жалпы құны 115 миллиард теңге болатын 9 мыңнан аса техникаға өтініш қабылдадық. Шаруалардың құлағына алтын сырға. Елімізде техниканы лизингке алған кезде берілетін алғашқы төлем көлемі де төмендеп жатыр. Есть программа урожай. Бізде егінжай деп аталатын бағдарлама да бар. Осы жоба арқылы фермерлер астық ору техникаларын алады. Мұнда отандық комбайндар үшін алғы төлем 15-10%-ға дейін төмендетілді. Тәуелсіздік жылдар ішінде Қазақстанның агроөнеркәсіптік кешені түбегейлі өзгерді. Қазір алқаптарда тегеурінді тракторлар, комбайндар жүйткіп жүр. Мұндай заман игіліктерін 90-шы жылдардағы шаруалар армандамағанда шығар. В принципе, все есть и лизинги есть. Қазір шаруалар үшін өте қолайлы жағдайлар жасалған. Бүгінде кез келген бағдарламаға қатысып, лизингке техника алуға болады. Оның үстіне субсидия беріледі. Яғни көліктің 25%-ын мемлекет өтейді. Бұл үлкен көмек. Енді бағдарламаны қорытындылайық. Мемлекеттік қолдауды пайдаланып, әрбір іскер жан машина трактор паркін жаңартуы тиіс. Бұл шаруа белсенді түрде жүргізілгені жақсы. Себебі тегеурінді көліктер шығынды қысқартады. Жұмысты жылдам әрі сапалы орындайды. Осының арқасында мамандарға түсетін салмақ жеңілдейді, экспорт көлемі ұлғаяды.